Атом электростанциясы үшін таңдаулы мүмкін жерлерінің бірі Алматы облысындағы үлкен ауылы. 1980 жылы мұнда су немесе гидроэлектростанциясын салу жоспарланған. Маңызды мәселелер бойынша жалпы халықтық дауыс беруге дәл осы ауыл азаматтары да белсене қатысуда. Үлкен ауылдық округіндегі референдум учаскесі өз жұмысын таң ала кеуімнен бастады. Содан қазірге дейін номер 332-ші дауыс беру учаскесінде 150-ден астам тұрғын өз таңдауын жаса білгерген. Олар мұны азаматтық борышымыз деп түсінеді. Мен өз шешімді таңдауында таңдадым. Қазіргі кезде алдындағы ұрпақтарымыз, келе жатқан ұрпақтарымызға өте маңызды. Халықта отыр, енді үшірдегі келген адамдар, келген жаңағы халықтардың бәрі өз шешімін таңдады деп ойлаймын. Стратегиялық маңызы бар нысанды салуға таңдалған үлкен ауылы Қонаев қаласынан 330 шақырым қашықтықта орналасқан. Мұнда 3000-ға жуық халық тұрады. Атом электр станциясы құрылысы жүзеге асса, жаңа мүмкіндіктер ашылады деген үміттеміз, дейді ауыл тұрғындары. Мен осы ауылдың тұрғыны ретінде осы шараны өзімнің ойымды білдіруге келдім. Бұл біздің болашағымыз. Бұны менің өзім осы жерде 21 жыл әкім болдым осы ауылда. Сол 99 жылдан бері бұл әңгіме басталып келе жатыр. Мен ойлаймын, бұл біздің балашағымыздың, біздің болашағымыздың жастарымыздың болашағы деп. Жалпы республикада дауыс беруге арналған 10323 учаске бар, ал Алматы облысы бойынша 643. Станция салынуы мүмкін саналатын Жамбыл ауданда 77 учаске өз жұмысын таңғы 7-ден бастады. Шынар Әділханқызы, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24.